Бұл сабағымызда біз мынадай видео жасауды үйренетін боламыз. Мына бас әрпі Б, қыздың суреті тұр. Осындай әріпті қалай жасау керек екенін көрсетемін. Және мына 27 дегенде айналып тұрған круг анимацияны қалай беру керек екенін көрсетемін. Ол үшін Canvaға барамыз. Мобильное видео. Осы жерден бір шаблонды таңдайын, кез келген. Мысалы, мына шаблон таңдайын. Мыналардың барлығын алып тастап, элементтердің барлығын. Және мына бетті де алып тастай салайық. Бізге тек бір бет қана керек. Элементіға барамыз. Девушка буква деп мен осылай іздеп тауып аламын бұл әріпті. Графика дейміз. Мына. Және элементіға қайтадан барсақ, волшебные рекомендации деп шығарып беріп тұрады. Мысалы, қыздың тұрмысқа шығатын, ұзатылып жатқан қыздың бас әріпі қандай? Д ма, Б ма, Л ма, өздеріңіз осы жерден таңдайсыздар. Мысалы, А. Астындағы таңдағанымыз. Немесе А-ны алып тастап, Д-ны қалдырайық, осылай. Енді осының цветін өзгертейік. Жасыл түс қылайық. Немесе оның түсін өзгертейік. Осындай алып. Және астына ұзатылатын қыздың атын жазып, текст басып, добавить етеміз. Ағылшын тілінде, мысалы, қыздың аты Динара болса, Динара деп жазамыз. Динара. Мынаны басып үлкейтіп аламыз. Және плюсті басып астына көшіріп, қыз ұзату деп жазамыз. Енді бұлардың шрифтін өзгертейік. Шрифтке барамыз. Алдын ала өзім жүктеп алған неше түрлі шрифттер бар. Мысалы, мынаны қыз ұзату дегенді басқаша шрифтпен жазайық. Осылай шрифтке барамыз. Мысалы, осылай жазуға болады. Немесе мынадай алып жазуға болады. Бұлардың түсін өзгертейік. Енді суретке үйлесетін түстер таңдаған дұрыс негізінде. Тек жай мысал ретінде көрсетіп жатырмын. Енді бұның шығуын, анимацияны көрсетейін. Анимацияға барамыз. Так.
штрифт деп те қоюға болады, неше түрлі қоюға болады. Сдвиг. Рет бассаңыздар скоростьті азайтуға болады. Мысалы, мына әріпті бастыңыздар, анимацияға барамыз. Мысалы, вращение бір рет баспайсыздар. Мысалы, сдвигті осылай басасыздар да, үстінен 2 рет бассаңыздар, мына осылай шығады. И оба варианта скоростьін азайтсаңыздар, сонда мынадай жай шығатын болады. Ал былай басында тез шығады. Енді дорожканың үстін басып, дублировать етіп келесі бетке өтеміз. Мыналарды өшіріп тастап, енді бұл жерде календар қояйық. Менде өзімде загрузки бөлімінде календар бар. Поискке барып іздеймін календар деп. Календар. Кез келген мен таңдайым. Енді үстіне текст қоям. Мысалы, тамыз дейін. Тамыз деп, үстіне осылай қоюға болады. Енді бұның түсін бәрін өзгертуге болады. Плюсті астында болатын уақытын жазамыз. Сағат. Мысалы, 17:00 деп қоя салайын. Енді тамыздың нешесі күні болады? 27 тамыз дейік. Элементіға барып, круг деп іздеймін. Круг золота дейді. Кез келгенін таңдай беруге болады. Мысалы, мына гүлді таңдайын, гүлі бар кругты. Кішірейтеміз осылай. 27 деген үстіне осылай сәйкестендіріп осылай қоямыз. Сөйтіп оған анимация берейік. Үстін бір басып анимация повернуть немесе так мерцание берейік. Енді көрсетейін қалай шығып тұрған. Қарап тұрсаңыздар, мерцание беріп тұр. жиырма жеті деген үсте жанып сөніп тұр. Осындай ары қарай өздеріңіздің талғамдарыңызбен, қиялдарыңызбен, немесе клиенттің айтқан тапсырысымен жасауларыңызға болады.